Салам алейкум, достар! Сендермен Алиге. Бүгін қайтып Билайннан Free Fire'ға донат жасау керектігін үйрететін боламын. Сондықтан бұл донат жасау Redmi соткасымен, Xiaomi'ларға, солармен донат жасаған оңай, оңайырақ, себебі ол енді Redmi. Так, мұнда егер сендерде Билайн мен Теле тұрса, вызовыды Билайнға, интернетті Билайнға ауыстырамыз. Одан кейін Теле өшіріп тастаймыз. Так, өшіп отыр. Өшкеннен кейін шығамыз, настройкадан бірақ шығып кетеміз, Play Marketке кіреміз, барамыз, способы оплаты, осыны басамыз. Міне, Билайн деген шықты. Менде қосылған, ал сендерге келгенде бұл бір екісі ба, бірдеңке шығып тұрды. Сосын басасыңдар, ішіне аккаунт жазасыңдар өздеріңнің. Free Fire кіргенде де, егер донат бассаңдар, Билайн шығады. Соны басқаннан кейін аккаунт жаз дейді. Сол өзіңнің аккаунтың паролін жазасың. Сонда Билайнмен донат сала бересіңдер. Ұнаса, лайк басыңдар, каналға тіркеліңдер және колокольчик шертіп кетіңдер. Давайте.